мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша сыртқы істер министрлігі келесі жұмысты атқаруда. Бірінші, коронавирустық инфекцияның таралуы бойынша эпидемиологиялық қаупі жоғары елдердегі шетелдік мекемелерімізде жедел штабтар құрылды. Біздің азаматтарды отанға қайтару бойынша іс-әрекеттер алгоритмдері қабылданды. Және консультациялар беру мақсатында жедел желілер ашылды. Екінші, бүгінгі таңда Қытайдың 480 қазақстандықтар эвакуацияланды. Қытаймен тұрақты әуе рейстері, жаяу жүру бекеттері, темір жол, көлік, жолаушы тасымалы тоқтатылды. Үшінші, ақпаннан бастап Қытайдағы барлық шетелдік азаматтарға виза беру тоқтатылды. Үшінші, ағымдағы жылдың 5 наурыздан бастап Әзербайжанмен әуе рейстері қысқарады. Және Иран азаматтарын Қазақстанға кіруіне тыйым санылады. Төртінші, біздің азаматтарға эпидемиологиялық қаупі жоғары елдерге сапар шегуден қалыс қалу ұсынылды. Қолда бар мәліметтер бойынша аталған елдерде 95 мыңнан астам азаматтарымыз бар. Оның ішінде 35 мың Кореяда, 40 мың Америка Құрама Штаттарында, 5100 Біріккен Араб Әмірліктерінде, 5000 Германияда, 3000 Ұлыбританияда, 1800 Италияда, 1000 Францияда. Олардың басым бөлігі студенттер, еңбек мигранттары, шетелдегі мекемелеріміздің қызметкерлері және олардың отбасы мүшелері, туристер мен бизнесмендер.